Елде аралас сайлау жүйесі енгізіледі. Саладағы жаңашылдық азаматтардың саяси сауаттылығын арттырып, жергілікті жерде бәсекенің қалыптасуына сеп болады дейді мамандар. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров бүгін Батыс Қазақстан облысында болып, тұрғындармен кездесті. Жиында алдағы саяси науқандарды өткізу тәртібі түсіндірілді. Аудандар мен қалалардағы сайлау енді толығымен мажоритарлық жүйеге ауысады. Биыл өңірдегі екі ауылдық округте тұрғындар өз әкімдерін сайлады. Жыл аяғына дейін тағы 18 сайлау жоспарланған. Кездесуде тұрғындар аумақтық сайлау комиссиясының жұмысын жетілдіріп, байқаушылар тәжірибесін арттыруға қажеттігін айтты. Өткен сайлаулар болған кезде, мысалы, халықтың кейбір тізімде өзін таба алмай қалатындар бар. Тағы да басқа байқаушылар туралы жаттар бар, сұрақтар бар, мысалы, дейтін. Сайлау процесін ашық, жариялы түрде өту процесі бар. Былтыр, мысалы, дейтін, 41 әкім ауысса, мысалы, дейтін, да? Бұйлен соның төңірегінде болатын болады, деп есептейміз. Облыс бойынша 451 мың сайлаушы бар.